Ұлы жеңістің 75 жылдығына 4 күн қалды. Сұм соғыстың салқыны барлық отбасына айналып өтпет десек, артқа айтқандық емес. Біреулер әкесін жоқтап қалса, енді біреулер жалғызынан айырылып қалды. Тірі қалғандарының көбі жараланып елге оралды. Павлодар облысының аттанған жауынгерлердің бірі Жағыпар Мұхамедияров. Жағыпар Мұхамедияров 1917 жылы Ақсу ауылдық аймағына қарасты Құркөл ауылында дүниеге келген. 1939 жылы Қызыл әскер қатарына шақырылып, азаматтық борышын өтеген бозбала 1941 жылы сол жақта қалып, 1942 жылы Украинаға ұрыс даласына аттанады. Сол Украинада бұл кісі мына Днепрді кешу, ары қарай анау Силезияны босату, Будапешт, сосын анау Садомирск операция деген болды атақты. Сонда бәрінде қатынасып, содан Берлинге дейін барып, сол 9 майды Берлинде қарсы алады. Сұрапыл соғысқа бір шаңырақтың екі ұлы аттанады. Жағыпар Мұхамедияровтың 1922 жылы дүниеге келген інісі Мұзафар да соғыста болған. Өкінішке қарай, Харков қаласының маңында ерлікпен жан тапсырады. Соғыс жылдарын көзімен көрген күлпат ананың жүрегінен сұрапыл жылдардың зары әлі де кетпейді. Әлгі соғысқа әкетіп атқан балалардың біреудің жалғызын, біреудің бір үйден екеу үшеу әкетіп атқан сол кездегі жесір әйелдердің зарлауы, жетім баланың жылауы, ұлаған жылауы, көз жастарын әдден сол кезде көріп, енді 15-16 төрлі ақыл ойымыз кіріп қалған кез ғой. Соның ішінде көзбен көріп, өзіміздің ел болғаннан кейін, өз тума жеріміз болғаннан кейін, кімнен қандай балалар кетті соғысқа, қайсы келді, қайсы қалмай келмей қалды, бәрі әлі күн үшін ойымда соның бәрі. Бүгінгі бейбіт заман сол майданда жан берген батырларымыздың арқасы. Жағыпар Мұхамедияров 1946 жылы күлпат апамызбен жанұя құрып бақытты ғұмыр кешеді. Дүниеге 7 сәби әкеліп, немере шөбере сүйді. Біздің шешеймен үйленгеннен кейін потреб кооперация саласында қызмет жасайды. Мына жолғыдық алында жаңағы совхоз рабкоптың төрағасы болады. Одан кейін осында біздің Ленинский поселкесінде ол кезде совхоз рабкоп болған. Жағыпар Мұхамедияров Ұлы Отан соғысының бірінші дәрежелі орденімен, Қызыл жұлдыз орденімен, Берлинді алғаны үшін медалімен, әскери еңбегі және жеңісті мерейтойлық медальдарымен марапатталған. 1990 жылы фәниден бақиға аттанады. Баба ерлігін ұрпағы ұмытпайды. Мөлдір Сағидолла, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.